В октябре месяце вакцина Pfizer будет доступна для детей и, мы думаем, для беременных только. Поэтому на них не надо рассчитывать, на эту вакцину надо сейчас идти и прививаться. Цойдың осы мәлімдемесін естіген түркістандық құқық қорғаушы Денис Шевченко биліктің мұнысы әділетсіз әрі таңдау құқығымызды шектеу дейді. Оның сөзінше елде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдап, дамыған елдер мойындаған Pfizer сияқты вакцинаны күтіп жүргендер көп. Меніңше, Pfizer-ге сенім басымырақ сияқты. Мысалы, спутникті тек 18 жастан бастап салады. Ал мына екпені 12 жастан егіп жатыр. Неге спутник емес? Неге екі компоненті бар қытайлық вакцина емес деген сұрақ туындайды. Демек, бір гәп бар ғой. Сосын елде салынып жатқан вакциналардың зерттеу жөнінде ақпарат тым жұтаң. Негізі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оларды мақұлдаған. Бірақ Еуропалық одақ мойындамай отыр. Егер Еуропаға бару керек болса, не істейміз? Ал Нұрсұлтан тұрғыны Оксана Ипингер 2 ай бұрын спутник V-ны салдырған. Вакцинадан кейін еш жерім ауырмады, жеңіл өтті дейді. Енді баласына салдыруды ойлап жүр. Сын 16 лет в 11 класс пойдет. Ұлым 16 жаста, биыл 11-ші сыныпқа барады. Вакцина алуға мүдделердің бірімін. Балам үшін 11-ші сынып маңызды. Оның үйде отырған немесе класстасы ауырғандықтан карантинге шыққанын қаламаймын. 11-ші сынып оқушысы үшін әр 90, әр апта маңызды. Уақыт жоғалтпау керек. Тағы бір мәселе вирустың өзгеріске ұшырауы. Ғалымдар түрленген вирустан балалар да қатты сырқаттанып жатқанын айтады. Салдарын естіп біліп отырмыз. Меніңше, індетті жеңетін жалғыз жол осы. Ұлым да келісіп отыр. Уақыты келді дейді, бірақ былтыр қажет емес дейтін. Он говорит, ну, по-моему, говорит, пришло время. Астаналық Айжан Абдыразақова елге Pfizer-дің келуі вакциналау үрдісіне серпін беруі мүмкін дейді, бірақ бұл іс әдеттегідей науқандық сипатта өтпесе екен деген пікірде. Жаппай балалардың бәрін алып, класс-класспен, мына қазір 30 бала бар ма, қазір 30 баланың бәрін қол ұстасып, бүйтіп егу кабинетіне апаруға мен қарсымын. Бұны тек қана жаңағы мейірбикелердің ғана ұсынысы бойынша жасалатын зат емес. Бұл ата-ана, мектеп дәрігері, содан кейін жаңағы балалар поликлиникасында учаскілік өзінің дәрігерлерімен қосылып жасалатын зат. 11 тамызда журналистер сұрағына жауап берген министрлік өкілі Pfizer-ді егу мәселесінде нақты шешім жоқ деді. Әзірге неше жастан қалай, кімдер егілетіні белгісіз. Ал Pfizer қалай сақталады деген сауалға былай деп жауап берді. Pfizer болсын, Казвак болсын, өздерінің сақталуы мерзімдері, сақталуын жаңағы жағдайлары бірдей, тек қана ерекше нысандары бар. СК фармация закуп жасап атқанда барлықтеріне де осы халадовой цеп деп айтады, сомен өткізеді, жеткізеді. Ауыл мекемеге дейін тек қана холодильный камера бар жерлермен, автотранспортпен жеткізіледі. Вакциналауды шиті бақылап жүрген зерттеуші Ақмарал Тұрсынова Қазақстанға Pfizer келсе де, билік өте баяу жүріп жатқан вакциналау мәселесін толық шеше алмайды деп күдіктенеді. Екпе нұсқаулығын қазақ-орыс тілдеріне аударған ол, бұл министрлік ойлағандай оңай шаруа емес дейді. Pfizer-ді транспорттау, оны сақтау өте ғылыми, өте қатал, өте қалай айтсам болады, күрделі мамандықты талап ететін және әр осы барлық қайтсам болады тізбектегі адамдардың білімі, біліктілігі, олардың жауапкершілігі, иә, және дайындалу деңгейіне өте қатты қайтсам болады, иә, өте байланысты. Ал қазір қазақстандық билік басқа вакциналарды сақтау процесін ұйымдастыра алмаса, Pfizer туралы айтудың да қажеті жоқ деп ойлаймын. Шілдеде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Pfizer-ді жеткізу ісінің кешігіп жатқанын сынап, вакцинаның Қазақстанға мамыр айында келуі тиіс еді деген, бірақ жеткізілмеудің себебі оған кінәлін ашып айтпаған. Президент сынынан кейін денсаулық сақтау министрі Алексей Цой 2 миллион дозаны сатып алу туралы келісімге келгенін хабарлады. Алайда қанша қаржы жұмсалғаны белгісіз. Қазақстанда коронавирусқа қарсы қолданатын 4 түрлі вакцина бар. Олар ресейлік Спутник V, қазақстандық Казвак, Қытайдың Хаятвак және Коронавак екпелері. 12 тамыздағы дерек бойынша Қазақстанда екпені толық алғандар 4,5 миллионнан сәл асады. Әсемгүл Мұхитқызы, Тимур Айтмұхамбет, Азаттық ТВ.